Армысыздар, құрметті достар. Менің атым Селебаев Сырым, және бүгін біз Фрэнсис Бэконның философиясы турасында әңгімемізді бастайық деп отырмыз. Фрэнсис Бэкон Кембридж университетін тамамдап, Парижде ағылшын елшілігінде тұрған материалист. Оның атақты еңбектері ғылымдардың байсалдылығы мен дамуы, жаңа органон. Фрэнсис Бэкон эксперименттік ғылымның негізін салушы. Ғалымының қолданған әдістері индукция, талдау, салыстыру, бақылау, эксперимент жасау, яғни эмпирикалық бағыттағы ұстанымдар. Схоластика діни көзқарастарға қарсы шыққанымен Құдайды мойындаған. Эмпириктер мен рационалистерді сынаған. Бэкон индукция теориясының маңызын көрсетті. Тәжірибедегі фактілерден біртіндеп жалпы ережелерге көшуді дедуктивті пайымдауға қарсы қойған Бэкон бұл тәсілдің ақылға тән кемшіліктерді жоя алатындығына сенімді болды. Бірақ бұл жай тіркей беру емес, жинаған фактілерді қорыта білу, жаңа қорытындыға қол жеткізу болып табылады. Ол бақылау процесінде емес, эксперимент жүзінде ғана мүмкін. Бэконның пікірінше, ғылым адамның табиғаттан үстемдігін қамтамасыз етеді және бақытты қоғам құрудың алғы шарттарын қалыптастырады. Сол үшін де философия, Құдай, табиғат және адам туралы мәселелерді ғана қарастыру керек. Адам ақыл ойына жүгіне отырып, теориялық пайымдауларды іс жүзінде тексеруден өткізіп, тәжірибеде көз жеткізу керек. Адамның ақыл ойына, санасына тән қателіктер болады. Олар ақылдың дамуын тежеп отырады. Сондықтан олардан құтылуға тырысу керек. Бэкон бұл кемшіліктерді идолдар деп атайды. Кедергілер түріндегі мұндай идолдар қатарына ол тектік идолдарды, индивидтік идолдарды, алаң идолдарды және театр идолдарын жатқызады. Бұл идолдар ескі философиялық дәстүрлер әсерінен қалыптасқан. Бэкон адамдарды ағарту мен надандыққа және стереотипке қарсы күресудің бағдарламасын ұсынады. Ол үшін Бэкон адамдарға санадағы тосқауылдардан құртылып, нағыз танымға жол сілтеуге мүмкіндік беретін педагогиканы дайындады. Сонымен қатар ол идеалдық мемлекеттің платондық теориясына өзінің саяси утопиясын қарсы қойды. Бэконның пікірінше адамзат қоғамы өзгеріп отырады және бұл дамудың өзегі адамның табиғатты пайдалану қабілеті мен үстемдігі болып табылады. Қоғам алға жылжиды және тарихты Құдай емес, адамның өзі қозғайды. Міне Бэконның идеясы. Ал бұл тұжырымның негізін Бэкондық индукция теориясы құрайды.
дәл осы индукция теориясы адамға табиғатқа билік жүргізу үшін қажет білімді береді. Және ғылымның көмегімен адам шана қоғам аспанда емес, жерде жұмақ орната алады. Бэкон білім күш қағидасын берік ұстаған. Материя қозғалыспен ажырамас бірлікте. Энергия материяның ішкі қасиеті дейді. Философ жаңа философиялық методологиясын мынадай қағидаларын ұсынады. Табиғатты зерттеудегі объективтілік. Ғылыми және философиялық әдістің өзіндік құндылығы. Табиғаттан көрі технологиялық дәреженің үстемдігілігі. Табиғи әлемді зерттеудің индуктивті, жекеден жалпыға өту әдісі. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.